Ассалаума алейкум. Хабар арнасының эфирінде бетпе-бет. Бетпе-беттің бүгінгі қонағы Қазақстанның мемлекеттік хатшысы. Президент жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссияның төрайымы Гүлшара Әбдіқалықова. Судьямызға қош келдіңіз, Гүлшара Әбдіқалықова. Елбасы жолдауында айтылған, әйелдер қауым үшін маңызды деген қандай мәселелерді бөле жара атап өтер едіңіз? Әңгімені осыдан бастап кетейік. Елбасының жолдауы Қазақстанның үшінші жаңғыруы жаһандық бәсекелестікке қабілеттілік деп аталады ғой. Сондықтан бұл жолда бүкіл Қазақстан халқына арналған. Сондықтан оны ер кісілерге, әйел кісілерге деп бөліп жарып айтатындай жоқ. Бірақ не дегенмен жақында біз бір үлкен форум өткіздік. Мына халықаралық ұйымдармен бірге, Европадағы даму банкісімен бірге өткізгенде осы эксперттердің бір айтқан тұжырымдамасы бар. Егер де дүние жүзі бойынша қазір әйелдер мен ер кісілерге бірдей мүмкіндік, экономикалық мүмкіндік жасасақ, онда 2025 жылға дейін жалпы дүние жүзі бойынша ішкі жалпы өнім 28 триллион долларға көбейеді екен деген сондай тұжырымдама жасап отыр. Сондықтан біздер үшін де, біздің елдегі әйелдер үшін де жолдаудың маңызы зор. Бір жағынан ол әйелдерге жаңа мүмкіндіктер жасайды. Бес басымдылық айтылды. Мына технологиялық жаңғыртудан бастап адами капиталды дамыту, бизнес ортаны дамыту, экономикалық жағдайды әрі қарай дамыту мәселелерінің бәріне де әйелдердің қатысы бар. Енді қазіргі басты айтып кететін мәселелердің бірі әсіресе әйелдердің мына бизнес ортаға қатысуы. Қазіргі кезде енді бірнеше мүмкіндік бар. Бірінші мүмкіндік осы бірнеше жыл болды елімізде бизнестің жол картасы 2020 жылға дейінгі жол картасы бағдарламасы жүзеге асырылып жатыр. Бұл бағдарлама бойынша жалпы 1,5 триллион теңге бөлінген, 28 мың субъекті қамтылған болса, соның 14600-і әйелдердің басқаратын жаңа бизнес екен. 50% болып тұр ғой. 50%-дан сәл асатын. Сондықтан бұл жерде бұл бағдарламаның маңызы зор. Ары қарай осы жолда бойынша қаражат қаралып жүзеге асатын болады. Енді бұл жерде бірнеше жақсы мысалдарды келтіргім келеді. Біз елді аралағанда, облыстарды аралағанда көріп жүрміз. Мына Екібастұзда бізде кәсіпкер әйел Сәуле Шәуенова осы Астанаға келіп мына экономикалық зонада бір фабрика ашты. Тігін және трикотаж фабрикасын 1000 жұмыс орнын құрды осы бағдарлама бойынша. Қазір енді қосымша өндірістер ашып жатыр. Мына тігін машиналарын жинау бойынша қосымша цехтар болатын болып жатыр. Басқа да сол сияқты осы фабриканың төңірегінде әрі қарай кіші бизнес дамиын деп жатыр. Сосын өткен жылы елбасыға кездесуге де келді. Құшманова Төлеу деген әйел Павлодар облысында 400 жылқы алып ауылдық жерде және сиыр алып біраз басқа да малдар сүт өндірісін, қымыз өндірісін қолға қойып оны өндіріп қайта өндіріп сол жерді ғана емес мына Ресейге экспорт жасап отыр. Жаңа бұл мына бизнеске қолдау көрсетудің арқасы. Енді екінші бағыт мынау жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша қазір жаңа өзгерістер енгізіліп отыр. 2021 жылға дейін жаңа бағдарлама қабылданды. Бұл бойынша енді бастайым деген жұмысты және ауылдық жерде әсіресе тұратын әйелдерге арналады. Былтыр мысалға 10 мың адамға 1 миллионға дейін кредит берілген. 10 мың адамның ішінде оның 3600-і әйелдер болды. Қазір енді жолдауға байланысты кредиттің несиенің көлемі өзгерейін деп отыр, 16 миллионға дейін болады. Енді біреу 10 миллион алады, біреу өзінің бизнес жоспарына байланысты болады. Сосын үшінші бағыт қазір үлкен дүниежүзілік банктермен, мысалға Европадағы жаңағы даму қайта құру банкісімен, Азиат банкісімен бірге үкімет бірлесіп жобалар жасап отыр. Оның ішінде Европадағы даму банкінің арнайы әйелдер, кәсіпкерліктегі әйелдер деген бағдарламасы бар. Ол бойынша жалпы 5-6 миллиард теңге ақша жұмсалды. Бұл банк 50 миллион долларға дейін қаражат қарап отыр.
Сондықтан жолдау бойынша енді басты мәселені ойлайым, қазір кезде экономикалық жағдайлар жасау, экономикаға тарту әйелдерді, сонда ол барлық жағынан да отбасына да өзіне де жақсы мүмкіндіктер туады деп ойлаймын. Түсінікті, жалпы қоғамның өзінде, мысалы, кәсіппен айналысып жүрген әйелдер қауымы деген көзқарас оң. Бірақ та, әлгі бизнестен бөлек, саясатпен шұғылданып жүрген, азаматтық қоғамда белсенділік танытып жүрген қыз-келіншектер бар. Оған деген көзқарас қандай деп ойлайсыз? Енді қазіргі кезде саясатта, қоғамдық жұмыстарда әйелдердің де белсенділігі жақсы. Негізі былтыр біз мына Қазақ хандығының 550 жылдығына байланысты арнайы бір кітап шығардық, зерттеу болды. Гумилев университетінің профессорларымен, ғалымдармен бірге. Негізі біздің тарихта осы қоғамдық саясатқа араласқан әйелдер біраз көп болған екен. Құмда қала салуға көмектескен Фатима ханым, Бопай ханым, Абайдың анасы Ұлжан сияқты даналыққа шақырған сондай үлкен апаларымыз, әжелеріміз көп болған. Енді қазіргі кезеде әйелдердің белсенділігі аз емес. Мен осы 10 жыл ішіндегі бір салыстырмалы түрде айтатын болсақ, осыдан біз стратегия болды арнайы жүзеге асқан. Ол стратегия бойынша 10 жыл бұрын біздің мәжілістегі әйелдердің саны 10% болатын. Қазір соңғы мәлімет бойынша әйелдердің үлесі 27% болып отыр. Содан кейін мәслихаттарда біз өткен жылы бір кітап жасадық. Барлық деңгейдегі мәслихаттардағы әйелдердің үлесі 10 жыл бұрын 15% болатын болса, қазір 22-23% болып отыр. Павлодар, Батыс Қазақстан, Қостанай, Солтүстік Қазақстан сияқты облыстарда әйелдердің үлесі 30%-ға жетіп отыр. Сол сияқты жаңа бизнесте де айтып отырмыз, кіші бизнес пен орта бизнесте 10 жыл бұрын әйелдердің үлесі 38% болатын. Қазір ол 50%-ға жетіп отыр. Ал мынау мемлекеттік емес ұйымдардың ішінде 300-ге жуық бүкіл республика бойынша аудандар, облыстарды қоса, республика орталықты қоса 300-ге жуық мемлекеттік емес ұйымдар жұмыс істеп жатыр. Олар 70 мына көшбасшы мектептері бар облыста, соларды алып, сол жерде басқа жастарды үйретуде. Сондықтан белсенділік жақсы деп ойлаймын, оны әрі қарай біз жалғастырамыз. Немен байланыстырар едіңіз белсенділікті өз басыңыз? Белсенділік бірінші орында енді әйелдердің өздеріне байланысты, екінші осы жасалып жатқан жағдайға байланысты деп ойлаймын. Егер дұрыс бағыт беріп, дұрыс жағдай жасалса, оған әйелдерде ұмтылады. Қазір мүмкіншілік өте үлкен, оны пайдаланып қалу керек бізге. Түсінікті, өзіңіз білесіз, Біріккен ұлттар ұйымының орнықты даму мақсаттары белгілі. Осы орнықты дамуда жалпы қазіргі заманның әйелдеріне қандай міндеттер жүктеліп отыр? Енді Біріккен ұлттар ұйымының орнықты мақсаттары 2015 жылы үлкен сессияда қабылданды. Оған біздің елбасы да қатысты, 17 мақсаттары бар. Оның ішінде енді мына білім, денсаулық, экология, азық-түлік қауіпсіздігімен қатар гендерлік теңдік, әйелдерді ілгерілету мәселесі 5-ші тармағы осыған арналған мақсаты. Бұл мақсаттың басты енді орындау тәртібі қалқаралық стандартқа сай келтіру. Әрбір елдің осы бағыттағы жұмысын қалқаралық стандарттарға сай келтіру. Біз 4 жыл сайын осы Біріккен ұлттар ұйымында арнайы баяндама жасаймыз, есеп береміз. Елде болып жатқан заңдылық болсын, нақты іс-шаралар болсын, осы бойынша есеп береміз. Енді қазіргі кезде елімізде жаңа 2050 жылға стратегия қабылданды, 100 нақты қадам қабылданды, жаңағы Біріккен ұлттар ұйымының мақсаттары, 17 мақсаттары қабылданды, соған байланысты бізде жаңа елбасының жарлығымен елімізде отбасылық және гендерлік саясатқа байланысты тұжырымдама 2030 жылға дейін қабылданып отыр. Ол осы жылдан бастап жұмыс істейді. Басты мәселе бірнеше бағыт. Енді мемлекет жағдай жасайды, ал осы жасалған жағдайға байланысты әрбір отбасы өзін өзі дамыту қажет. Бірінші бағыт ол әрине мектепке дейінгі балаларды әртүрлі мекемелерде қамту. Әсіресе мынау кәсіпкерлікпен бірлесіп ашылған
мекемелердің санын көбейіп жатыр. Алматы облысы мен Алматының жақсы тәжірибесін айтуға болады. Тек Алматы облысында былтыр 190 мектепке дейінгі балалар мекемесі ашылды. Екінші бағыт қарияларға, ардагерлерге жағдай жасау. Бұл бойынша біз қазір әсіресе мемлекеттік емес ұйымдарды тартып, жергілікті жерлерде арнайы үлкен кісілердің демалатын, бірігіп әңгіме құратын, әртүрлі іс-шара жасайтын осындай жағдайлар жасау керек. Үшінші бағыт репродуктивті денсаулық. Ең басты бізде 20 миллионға халықты жеткіземіз деп мақсат қойып отырмыз. Сондықтан қазір кезде әйелдердің, еркектің және жастардың репродуктивті денсаулығына бағытталған. Төртінші, балаларды жастайынан өнерге, ғылымға, білімге тарту. Осы бағытта концепция бойынша жұмыс істейтін боламыз. Ал бүкіл дүниежүзілік экономикалық форумының гендерлік теңдік индексі бар. Ол индексті өзіңіз білесіз, төрт саланы қамтиды: саясат, экономика, білім беру және денсаулық сақтау. Осы салалардағы қазақстандық әйелдер қауымының белсенділігі, табысы қандай? Енді жалпы біз жаһанда өмір сүріп жатқаннан кейін жыл сайын тәжірибе алмасу, әртүрлі деңгейдегі үлкен форумдарға біздің делегациялар қатысып тұрады. Біріккен ұлттар ұйымында жыл сайын тыңдау болады, оған да қатысып тұрамыз. Сондықтан әрине мына Давос форумының өзінің бір өлшемі бар, жыл сайын рейтинг жасап тұрады. Ол бойынша енді жалпы мына әйелдерді қолдау, ілгерілету мәселесі бойынша Қазақстан енді 50 елдің қатарына кіріп тұр. Оның ішінде экономикалық белсенділік бойынша Қазақстанның әйелдері 31-ші позицияда тұр, 145 елдің ішінде. Бұл жақсы, жаңа айтылған экономикалық жағдайлар жасалып жатыр, соған байланысты деп ойлаймын, әрі әйелдердің белсенділігіне байланысты деп ойлаймын. Екінші, парламенттегі қоғамдағы әйелдердің рөлі бойынша 49-ші позиция белгіленген. Білім бойынша да бізде жақсы жағдай жасалған. Мысалға, мектеп оқушылары түгелмен қыздар республикада бізде қамтылған, 100% қамтылған. Жоғары оқу орындарында мысалға жылына 125 мың грант болатын болса, оның 60% осы қыздар алып отыр гранттың. Болашақ бағдарламасы бойынша оқып жатқандарының 49% қыздар. Сондықтан білім бойынша да жақсы позициядамыз. Енді келесі позиция ол денсаулық. Денсаулық бойынша біздің енді аса көңіл бөлетініміз ол аналар өлімін азайту, балалар өлімін азайту. Аналар өлімі бойынша енді соңғы 10 жылдың ішінде 3-6 есе азайған, балалар өлімі 1-6 есе азайған. Бірақ бұл позициялар бойынша әлі біз европалық стандарттарға төменбіз. Мысалға, балалардың өлімі 1000 балаға 8-6 болып тұр. Ол әлі биіктеу, бұны бірнеше рет азайтуымыз керек, сондықтан осы бағытта әсіресе жұмыс істеуіміз керек. Экономикадан, саясаттан бөлек жалпы әйелдер қауымы, мысалы, жоғары технологияларды қолдануға келгенде, ендіруге келгенде, бірегей кәдімгі ғылыми тұрғыдан жаңалықтар ашуға келгенде қаншалықты табысты деп айта аласыз? Енді жақында президент өз жолдауында цифрлық Қазақстан деген бағдарлама жасауға тапсырма берді. Бұл жаңа талаптардың туындап отырғанын көрсетіп отыр. Өткен жылы мына дүниежүзілік банк бізде үлкен баяндама жасады. Дүниежүзі бойынша цифрлық дивидендтер деген баяндамада мынандай мәселені көтеріп отыр. Егер де әрбір ел өзінің ақпарат коммуникациясына қаржы бөлетін болса, одан қандай пайда, қандай жоғары көрсеткіштерге жетуге болады дейді. Ол екі жағдайда. Бірінші, мынау жақсы іскерлік климат болса, екінші, денсаулық пен білім саласына инвестициялар болса дейді. Сондықтан қазіргі кезде ең бастысы мына әйелдерге қатысты жақсы іскерлік ортаны қалыптастыру болып табылады ғой. Енді бұл жерде технологиялар өзгертіліп отырады. Әсіресе жаңа технологиялық процестер келіп
ескілер кетеді. Сондай уақытта ең бастысы әйелдерді қайта оқыту, жаңа өндіріске, жаңа технологияға үйрету болып табылады мақсатымыз. Екінші мақсат, қазір мына дистанциялық оқыту, дистанциялық жұмыс істеу деген бар. Ол дамып келе жатыр, оған заңдық база бар. Соны әрі қарай ілгерілету. Үшіншіден, енді бір өндірістер жабылады, екінші өндіріс ашылады, бір сала кемейді, екінші сала үлкейеді деген сияқты, сала аралық миграция деген болады. Соғанда әйелдерді бейімдей білу өте қажет. Енді бізде қазір үлкен компанияларда да әйелдердің үлесі көйіп, жақсы болып келе жатыр. Біздегі Air Astana компаниясының 55% әйелдер жұмыс істейді. Оның ішінде 38% басшы жұмысшылар ол әйелдер. Соның арқасында болу керек, 5 пилот әйел қазір үлкен ірі машиналарды, қиын машиналарды жаңағы жүргізіп отыр. Көршілес Ресейден осы Тотамирадан бастап сіздерде әйелдер жақсы пилот болып жатыр деп қызығушылық білдіргенін айтып жатыр. Сондықтан енді басқа оқу орындарында да мысалға техникалық мамандар қазір қыздардың үлесі де 50%-дан асып отыр. Бұл жерде де енді мүмкіндіктер көп. Осы цифрлық Қазақстан талабына сәйкес өзгертіп отыру керек. Егер де білім мына технологиялық процестерден қалып қоятын болса, онда адамдар арасындағы алшақтық та өнімділік те төмен болады. Соны ескеруіміз керек. Сіз басқаратын әйелдер істері және отбасылық демографиялық ұлттық комиссия бар. Жалпы осы ұлттық комиссия соңғы кездері қандай халықаралық деңгейдегі ұйымдармен қоян-қолтық жұмыс істеп, ынтымақтастық орнатып отыр? Осы жайында тарқатып айтып өтсеңіз. Біздің ұлттық комиссия келесі жылы 20 жыл болады. 1998 жылы құрылған. Елбасының жарлығымен осы жылдың ішінде халықаралық ұйымдармен тығыз байланыстамыз. Оның ішінде мына Біріккен ұлттар ұйымының өкілдігі бар осында. Солармен әрбір 3 жыл сайын арнайы біріккен бағдарлама жасап отырамыз. Ондағы мақсат зерттеулер жүргізу осы салада. Екіншіден заңдылықтарға, нормативтік құқықтық актілерге өзгерістер енгізу. Үшіншіден нақты іс-шаралар жүзеге асыру. Сонымен қатар Біріккен ұлттар ұйымының басқа да бөлімшелері бар. Мысалы, қоныстану бойынша бұл қормен бірге біз репродуктивтік денсаулық әсіресе облыстарда зерттеу жүргізіп іс-шаралар қабылдаймыз. Сонымен бірге жаңа айттым, бізге өте жақсы қолдау көрсетіп отырған әсіресе бизнестегі әйелдерге ол Европадағы жаңа қайта құру және даму банкі мен Азиат банкісі. Бұлар нақты қаржы бөледі, оқытады, үйретеді әйелдерді, бизнеске тартады, сол жағынан жақсы жұмыс істейміз. Сонымен бірге соңғы жылдары біз өткен жыл Парижге барып әдейі кездесіп, Европадағы экономикалық ынтымақ және даму ұйымы бар. Біз осы ұйымның стандарттарына жетеміз деп отырмыз. Бұл ұйыммен келісімге келіп, олар бізге әйелдерді, еркісілердің статистикасын, үлесін, әрі қарай қалай, қай жерде көмектесіп көрсету керек осы бойынша бізбен тығыз жұмыс істейтін болды, ол жұмыс басталып кетті. Сондықтан көптеген халықаралық ұйымдармен жұмыс істейміз, ол әрі қарай осы бағытта жалғасатын болады. Сізбен бүгінгі сұхбатымыз әйелдер мерекесі қарсаңында өтіп отыр. Осы ғонарай бірер ауыз тілеуіңізді естіп, бүгінгі бағдарламаны аяқтасақ деген ой. Енді әйелдер қазір ұлағатты ұрпақ тәрбиелеп отыр. Бір жағынан елге қызмет істеп, азамат шаретінде үлкен өздерінің экономикаға үлесін қосып отыр. Сондықтан үлкен үміттердің бегінен көріне берсін деп тілегім келеді. Әрбір отбасына бақ, береке тілеймін. Айтқаныңыз келсін. Алдағы мерекемен сізді құттықтаймыз. Алдағы жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Рахмет. Осымен бүгінгі бетпе-бет бағдарламасы тәмам. Сау болыңыздар.